Белгісіз. Жоқ, және ашуды талап етті. Қойшы. Сол белгісіз жан, иә. Диана, қазір ашсаңыз. Жоқ, негізі белгісіз жан емес, белгілі жан ғой, Диана ханым. Иә. Бұл алдыңғы ара қатынас, негізі сол моментте мен жұп болға сөз салатындай ситуацияда келгем. Алқа тағатын кезде ше, Диана ханым. Сол алқа және де өзі мынаның ішінде тағы бір нәрсе бар. Күнделікті бір қолданып жүрген бір заты бар, маған дым ұнамайды. Құрт, құрт дедім да сол нәрсе. Не алдыңдар, ей? Сол нәрсені, Диана ханым, басқасын алып келген. Алматыға не болды? Короче, кеттік онда, біз де шығып кетейік. Диана, сізге сыйлық Хамрақұлдан. Рахмет, бірақ, Диана ханым, бағана мен ашуландырамын деп айтқан жоқпын. Просто енді біз жұп болғаннан кейін мені жанындағы отырған қызын сыйласын деп айтқаным ғой, артық ештеңе жоқ негізі. Мөлдір. Иә, Диана ханым, мен Ақтөренің сөзіне қатты ренжіп отырмын, шыны керек. Негізінде Ақтөре жаңа біз қорғамағанға енді ренжіп қалды ау деймін да. Негізі, Ақтөре, сіз шынымен де ақ мынандай адам екенсіз да. Екеуің махаббаттан шешіп алыңдаршы. Сіздердікі, мәссаған, 1-2 секундта не деген дауылсыздар! Мөлдір. Иә, Ақтөре шынымен де негізі араласады ма деп ойлап қалдым да. И біз Камиланың әдемі екенін барлығымыз айтып отырмыз да. Барлығымыз әдемі екенін айтып отырмыз да, бірақ, Ақтөре, Алла берген біздің түрімізбен олай сіздің кемсітуіңіз дұрыс емес нәрсе. Біз Оля. сіз туралы бірдеңе айтып жатырық па, или мен сізді жаңа пікір не істеген кезде мен сіз туралы жаман айттым ба? Рекламаның кезінде де келіп айтып жатсыз да, сен жігіт сыйламайтын қызсың деп тұрып кетіп бара жатырсыз. Сіздің осындай сөздеріңізді осы уақытқа дейін, иә, әзіл ғой, қойшы, қойшы деп. Ақтөре, мен сіздің тарапыңызға қарай бір сыйламайтындай бір ауыр нәрсе айттым ба? Соның өзінде жаңа Камилаға сөйлеп отқан кезде қайта қайта мені қосып кетіп, мені түсіріп кетіп отырсыз да. Мен дәл осы сөзден кейін, білмеймін, бір сізді сыйлағым да Ой, келмей қалды. сыйламай қойшы, айналайын. Сен Санчо Панчо дегенде бәледей айттың ғой осы жерде. Моля, былай айтайын, сен просто еркек адамын вообще сен сыйламайсың, шын айтайын мен саған. Өйткені сен, білмеймін, еркекті қалай көресің, бір еркекті сен жаман көресің. Действительно, Диана ханым, мен өзім соны байқаймын. Мөлдір, сен каждый бір нәрсеге келсең, еркектерді как положено түсіріп отырасың. Келген үміткеріңді де, Тиманы да жерден алып жерге саласың. Келген саған барлығын, в общем, мен саған айтайын, сен бұл жобадан үйленіп кетпейсің, тұрмысқа шықпайсың сен. Пока әлі шықпайсың. Сен өзің еркектік деген, еркекті сен сыйлап үйренген кезде ғана сен тұрмысқа шығасың. Ақтөре.